екеуміз қалған қазір сонша балалардан. Жаңа ақылбайдың апамыз, ой әйді қорқып кетеді жарықтыққа. Екі қатынды топ жаққандай қылатын. Бүгін мен кішкентай келдім ғой, ойбай ана сайқалгарды, ана сайқалгарды дейді жаңа екеуі. Осы сайқалдың екеуін білмеймін ғой, сөйлегенін естимін, бірақ бұл неге неге деп келді. Апамыз келді, тұңдықтың төрт бауынан тартып оп деп тұрады. И соқылбайды құдай сақтасын. Ойбай, мына сайқал үйді құртатын болдың. Мына сайқал деп сүйеді жаңа үйді жоғатын болсы беріп бақты ғой, үйді тоқ құлқып кетеді жаңағы бейшара. Соны алдым бір қатындар келіп, ау не қылды, не қылды, мұны не деп жаңа шешелерді бірнәрсе десе керек оған, енді ұрысқан ғой бірнәрсе деп. Соны естіп алып келіп сол үйді жоғамын деп жатқан ғой жаңағы сол қатындар жаман қорқатын еді сол қызынан. Осы таңғы апамыздың бірінші жолдасы армияға кетті жоқ, армияға кетті жоқ ғой. Тұрақты соғыстан келгеннен кейін не жаңағы қара қағаз келгесін бар. Қара қағаз келгесін? Иә, қара қағаз келгесін бар. Айдарбектің ағасы болған кім бар? Айдарбектің кім бар? Кім, Әбдіхалық па? Жоқ, біріншісі. Біріншісі ма? Бірінші Әбдіхалықтың туған апасының баласы ғой. Апасының баласы? Туған апасының баласы. Жоқ, анау айдарбектерге қандай жақындығы бар? Айдарбекпенен жаңағы кімнің Әбдіхалықтың екеуінде апалық шешелері ма? Шешелері туысқан екеуі. Жаңа кәмпескен уақытында біреуі қашып келген ғой. Қашып келген деп біреудің жасып отырында. Кәмпескасы кезінде келген ғой? Апамда көкемізде келген? Иә, көкемде келген ғой. Ауылдарда ауыл себеттер нелер өзіміздің адамдар ғой. Шымкентте қызыңызға тасалай тұрыңыз бар біраз деп сөйлепті ғой. Бұрын біз кінеге қыста бай болған жоқ қой ішінде, бірақ орташа ма ғой? Не орташа болған, иә, ілініп кетеді ма деп. Содан біз кінеге жатқан ғой. Біз кінеге жатқаннан кейін жаңағы үш ай жатты, көктемге салдым деп мекенге тиістік болды, басылды жүрелеп келіп алып кеткен. Қай жылы болды? 23 жылы. 33 жылы. Ашасызды ғой, жаман келеді. Жоқ, 32 жыл екен, 33 жыл апамдар қолына келген екен ол тағы да. Кемнерге алып кетті, алып кеткеннен кейін барғасын жаңағы қолындағы жаңа бір баласы, ызбан дейтін баласы науқас деп қат келді. Жаңағы қат келгеннен кейін жаңағы бір 20 күнге жетпестен қайтыс болды деп тағы қат келді. Соған иә, менен кіші ғой, менен кіші. Әйтеңді әйел алған ғой, сосын жаңағы әлі мына мекенің үлкен әйелші, сонымен екеуі бір ауылдың қызы екен, екеуі апалы сіңлілі ма сондай екен, екеуі әжемен. Иә, әжемен бір. Содан сосын жаңағы келіп болғаннан кейін жаңағы сонан келіп та ауылынан келіп жиналып келіп көкем бекер айтып жап отыр деді. Әйтеуір екі еркек үш әйел келіп жаңағы қызды алып келіп сөйтсе көкім сондағы атаға дейін соңынан еріп жылап барыпты ғой. Бызбан қатын кетіп барды деп жаңағы сонағы атаға барып құран оқып жаңағы жылап бәрі түсіп құран оқыпты жаңағыларды. Содан сол қатыны ызбанның қатыны жаңағы келініміз бір ақ қыз туыпты да тумай қалыпты ғой. Енді осы күні жылайды дейді таңсұлуға. Атам сөйтіп жылап сонағы атаға келгенше жылап келіп еді, дауысын шығарып сол себептен тумай қалдым ба, тумай қалдым мен, бір қызбен қалдым деп айтады. Оған мен айттым, ол бір тірдей тастап кетіп отырм ма, құдайшаның ананы ажары жетті өлді, оны не деген әруақ бар онда, сөйдеймін мен айтамын. Осы сонда ата сіздердің кішкентайлар кезіңізде үш күнді өзі болған дейді ғой? Ойбой, қандай жақсы, үш күн біз емес. Дарбызаның аузына келгенімізде күмбезі көрінетін. Таудың? Таудың бермен. Таудың 70 км жерден көрінді. Иә, көрініп тұратын. Таудан шықтымыз, әппақ болып жарқырап тұратын. Күмбез. Сонда жаңа жас келіншектер, қыздар бәрі сонша жерге келіп жүріп кетін, түйені тезін түсіпті ғой. Көрінгеннен? Көрінгеннен. Анаға сыйынған әбді бәрі сыймай. Сол жерге тағы қонбай өтпейді? Қонбай өтпейді, бір мал сойып құран оқып сөйтіп барып тартып сүйеді. Сырға сосын ертесіне? Иә, ертесіне барып сырға қарап көшеді. Сырға көшкенде де
Сырдан көшкенде бір қонып кетесің ғой. Иә, сырдан тауған кеткенде кетеді, сырға келіп қандай көшет, келет. Әкеп өткен сайын бір мал сойып, малын беретін, әулерігі беретін малын атап, сүйіп кетеді ғой. Сүйіп ағдың көгарып көшетті. Үш күн бөзі болып дедіңіз? Үш күн бөзі болғанда, төрт күн бөзі болатын. Құдай елді сұмдық, жақырап тұратын. Тағы да оның ұйығанда қазіргі кірпіш дей ма? Бір кірпіші көк, бір кірпіші қызыл, бір кірпіші сары, бір кірпіші қара, сондаймен соққандығын терем. Үлкен дәу. Осы мына қалқыз болғаннан кейін... Соны 33 жыл болғасын, соны бұзған қойды ба? 33 жыл, қамсыз. Қамсыз кен уақытында бұзып, соны басынан екі қарсы құлап бұзды қой. Соны өте... Бұзып атқанда, тап басына шығып. Кәрім мынау, осы Түркістан сияқты күмбірді ғой. Иә, сондай күмбірді ғой. Үкімет бұзып өрді ғой, бәрі Құдай әкейін біремен кір бір жаман тамәкейін орнына. Соны біреулер салды ғой, сонда шырақшы ма саған? Шырақшы сап бұны, бұз үйіп әтті. Шырақшының аты кім сұр? Білмеймін. Бір қара кісі бар еді, білмеймін. Таңсыз күні келді, бір екіметті көрі өмін. Қазір деген тір емес бақа солай? Білмеймін. Әйтеуір шырақшы деп, бір үлкенмен қапсаға шалды шырақшы деп не қалды? Сонда, Әкең анау жатқан ананың ішінде деп. Иә. Жайылма жақтан ба, сол қай жер? Сол жайылмада болу керек. Пойжордың жағасы ғой? Иә, Пойжордың жағасы.